Бәйдібек ауданына қарасты Шақпақ елді мекенінде ұлағатты ұстаздың есімі ұлықталды. Ғұмырын білімге арнап, талай шәкіртті қанаттандырған Жәдел Қожа Мұратовтың атынан шахмат бөлмесі ашылды. Және шахматтан турнир өтті. 5-ші және 11-ші сынып оқушылары арасындағы бұл сайысқа қомақты қаржы сыйға қойылып, аудан арасында жеңімпаз анықталды. Арыстанды Қарабас желінің өтінде орналасқан Шақпақ елді мекені, елімізге белгілі талай азаматтардың туған жері. Арғы тарихқа тоқталмай бергісін айтар болсақ, дәстүрлі ән өнерін насихаттаушы әнші домбырашы Татьяна Бурмистрова, мемлекеттік әнұранның ресми тұңғыш орындаушысы Талғат Күзембаев секілді Қазақстанның атын шығаруға үлес қосып жүрген тарбандар өскен өнген жер. Аталған аймақтағы Ғани Мұратбаев мектебінде 1972-74 жылдары директор болған. Сосын қазақ тілі мен әдебиет пәнінен дәріс берген ұстаз Жәдел Қожамұратұлы өмір жолын тек білімді ұрпақ тәрбиелеуге арнаған. Міне сол ұстаздың еңбегі ұлықталды. Оқысының алдынан мыңдаған шәкірттер шығып, қазір Қазақстанның түкпір-түкпірінде еліміздің әлеуметтік жалпы экономикасы көтеру жөнінен шәкірттер қызмет етуде. Ағайдың бұл кісі ұлағатты ұстаз деп айтуымызға болады. Өйткені бұл кісінің сабақ берісі, бұл кісінің шәкірттерге тәрбие беруі әлі біздің осы елді мекендегі бүкіл қазіргі әріптестерінің шәкірттерінің арасында есінде барлығы. Бүгін мінекей бүгінгі өтіп жатқан турнирге сол ағай мен Қожамұрат Жәдел ағайдың әріптестері қызмет істеген ардагер ұстаздар келіп отыр. Мынау енді шахмат бұл адамның ақыл ойын дамытатын, ой өрісін өсіретін спорттың түрі. Міне осыны мемлекет бойынша мектептің бағдарламасына енгізу жөнінде тапсырма берді. Міне осы бір игілікті істі жасап жатқандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Президент шахматты оқушылар арасында дәріптеп, үйрету үшін үйірмелерді ашуды тапсырды. Өйткені шахмат ойнау арқылы баланың түйсікті ойлау, есте сақтау қабілеті жетіледі. Шахмат уақытты бағалай білуге, төзімділікке, өтірік пен шындыққа тура қарауға үйретеді. Сондықтан мемлекет басшысы насихаттауды жүктеген тапсырма Ғани Мұратбаев мектебінде жүзеге асты. Іс-шара аясында Жәдел Қожамұратов атынан шахмат бөлмесі ашылып, ұрпақтары жабдықтап берген кабинетте жарыс өтті. Бәйдібек ауданы бойынша 5-9 сынып арасындағы оқушылар сайысқа қатысып, өзара мықтыларды анықтады. Менің әкем туралы айтатын болсақ, ол кісі бағана айтылып өткенде 1972 жылы келіп осы мектепте 33 жасында мектептің директор болып осы мектепті қабылдап алып, осы мына мектептің жаңа мынау ғимаратын соғылуға, сол кісіне тікелей бюджеттен бөлінуге, сол кісіне тікелей қатысы болып, кейінгі 76 жылы мен 84 жылға шейін осы жерде қазақ тілі әдебиет маманы мұғалімі болды. Жәдел ағамыз өте бір аптал азамат болатын, таза азамат боласын, керемет. Жүргенде жүрісі жарасымды болып тұратын, ол кісінің киген киімдеріне шейін, тұрған тұрысы, азаматқа сөйлеуі, ілтипаты бұл ерекше кісі болатын ағамыз. Ол кезде біз әрине жас болдық, көптеген тәрбиесін көрдік. Ауданда екі жерде қызметте болды ол кісі. Сондықтан да қай жерде қандай қызметте болса да ол абыройменен тек қана жұмыс жасады. Елге құрметпен қарады, үлкенге де кішіге де құрметпен қараған азамат. Сондай азаматтың ұл қыздары бүгін әкелерін көтеріп, әруағын тербеп, есте қалдыру мақсатында осындай игілікті шараны қолға алған екен, лайым осы ұзағынан болсын деп тілейміз. Талай түлек түлеген Ғани Мұратбаев атындағы жалпы білім беретін мектеп Бәйдібек ауданы бойынша көш ілгері көрініп жүр. Оқушылары жетістікке жетіп, сайыстардан топ жаруда. Мәскеудегі жастардың басын қосып, небәрі 23 жасында қайтыс болған Ғани Мұратбаевтың есімін иеленген мектепке ұлағатты ұстаздың жары ақ жаулықты ана бата беріп кетті. Екеуміз өмір сүрдік, бала шаға өсті. Ғани Мұратбаев деген кісі қандай заманында қандай болған, Совет өкіметін құру үшін өте білімдар, сол кісінің атындағы мектептің ұжымына сондай Мұратбаевтай ұлдар шыға беріңдер. Еңбек ерлігі үшін медалін тағып, бірқатар марапаттарға бөлінген Жәдел Қожамұратовтың жемісті жұмысы жерлестерінің есінде мәңгі қалған. Ақын Абайдың сөзімен түйіндер болсақ, өлді деуге бола ма, айтыңдаршы, өлмейтұғын артында сөз қалдырған.
Бағлан Байкөбек қызы, Ақжол Рахманқұл, Айғақ қоғамдық телеарнасы.